Ассаламу алейкум ардақты ағайын, қалдарыңыз қалай? Жексенбіде жақсылап ұйықтап алайын. Апта бойы аптығып жүріп, шаршадым дейтін ағайын болса, бүгінгі шығарылымнан шығып кетсін. Отец! Өйткені қазір айтылатын ақпараттар жүйкелеріңізді жүндейтті. Қазақстан халқының, яки сізбен біз секілді, простой смертнилардың ақшасын байлықтан екі көзі көрмей қалған арсыз шенеуніктердің қалай және қандай себеппен ұрлағанын ашпайтамыз. Осы аптаның масқарасы басқа жұмалардан асып түсті. Кейде ойлайым, Қазақстанның шенеуніктері қарапайым халықтың төзімін сынап жүрме деп. Әйтпесе өз елін қалай ғана сонша тонауға болатынын түсінбейм. Ендеше арсыздардың артын ашып, халықтың сотына тастайтын Нартай Ньюс басталды. Кет! Қанымды қарайтқан масқара мәліметтен бастайын. Ресми ақпарат. Қазақстанның сыртқы қарызы бұйыл 166 миллиард 700 миллион долларға жетті. Менделеев таблицасының бүкіл элементі бар. Мұнай мен табиғи газға толып тұрған елді осынша қарызға тығу үшін шенеуніктердің қаншалықта ақылсыз болуы керегін түсінбейм. Қазақстанда қазір 19 миллион халық бар, білесіздер. Тойымсыз шенділердің сырттан алған қарызын бәріне бөлсек, Қазақстанның әр адамы, мейлі қария, мейлі енді дүние есігін ашқан сәби болсын, шетелге 8773 доллар қарыз. Шенеуніктер елбасына күн туса кете дүре қалады. Оған күмән жоқ. Ал қарапайым халық, біз қайда барамыз? Құл болып кетпейміз ба? Өйткені ана қарыздың бәрін біреу қайтару керек қой. Жағдай одан да қорқынышты. Ұлттық банктің дерегі бойынша өткен жылмен салыстырғанда биыл Қазақстанның сыртқы қарызы 6,9 миллиард долларға артық. Я даже не знаю, что сказать. Бұл біздің шенеуніктер жыл сайын қарызды үстіне алып жатыр деген сөз. Алтын сандық үстінде жалаңбұт отырған Қазақстан халқын шенеуніктері кімге қарыз қылып қойды деген сұраққа жауап берейік. Қарыздың ең көбін Нидерландыдан алыппыз. 44,7 миллиард доллар. Екінші орында Ұлыбританияға берешекпіз. 22 миллиард доллардан асат. Үшінші сатыра Америкаға қарызбыз. 13 миллиард доллардың үстінде. Әрі қарай Қытай, Ресей, Жапония, қысқасы әлемде қандай ел бар, бәріне берешекпіз ғой. Ол ма? Құрметті көрермен, жүйкеңізді дайындаңыз. Биыл Қазақстанның халықаралық ұйымдардан алған қарызы 15%-ға, Ресейден алған қарызы 8,5%-ға, Бермуд аралдарынан алған қарызы 7,3%-ға, Ұлыбританиядан алған қарызы 6,9%-ға өскен. Қойшы, зайбал уже! Масқараны әрі қарай жалғастырып айтайын. Аз болып қалмасын. Қазақстанның шенеуніктері соғыстан экономикасы құлдырап, құлап жатқан Ауғанстан мен Сириядан да қарыз алған ғой. Ол ма? Қазақстан Республикасы Иран, Қырғызстан, Мексика, Өзбекстан, Түркменстан, Бразилия, Колумбия, Конго, Мавритания елдеріне де қарыз. Әшейінде осылардың экономикасынан біздің экономика мықты деп жырдылады чиновниктеріміз. Айналайын билік, бұл қалай болғаны? Табиғи байлықтың бәрі бар Қазақстан неге осынша қарыз? Қайсын тоймай жатқан айтыңдаршы? Сендер елбасына күн туса шетелге чартермен қайтып тұрасыңдар. Ал қарапайым халық ше, біздің яки жастардың, көпбалалы аналардың, шетелге қаша алмайтын мүгедектер мен қарапайым халықтың обалы кімге? Шенеуніктер, сендер неге бізге осынша өшсіңдер? Осы сұрақтарға біреуің жауап беріңдерші, біз тыңдайық. Қазақстанның басына күн туса елді аман алып қалатын
bir iki tetip bar ed. Nege ötken şaqpen söylep turğandı qazır tüsinesizler. Osı jıldın 42 ayının sonunda Kazakstan'ın altın valyuta qoru 35,6 milyard dolarda kurağan. Aydın basımen salıstırganda 1,2 milyard dolarga kem. Oy, bela. Bul bir. Kazakstan men onun halkın alay bulay künnen alıp şığu tiyis. Ekinci kural ulttık kor. Sol ulttık kordun valyutalık aktifleri bir ayda 2 milyard dolarga kemigen. Oy, bela. Şıratınca ayak mı? Erine, ulttık bankın törağası mının bärin əlemdegi altın bağasının tümen deumen baylanıstırat. Bırak altının bağası aspandap turganda da şekemizdin şılkıp oturganı bar mı et? Kazakstan'da tabiqi baylıktın bär var. Bırak şetelde kanday memleket bolsa sonun bärine qarız biz. Sonda da jetpeytin ne akşa dep jarlarday bolup otursağızlar, tıñdañızlar. Bir neşeuin aytam. Aldımen densaulık saktau salası. Bılıkta senator Andrei Lukin jalpaq jurtka jayıp saldı. Karañızlar. Densaulık saktau ministerliği 2020 jılı 39 auruğa karşı där-därmek satıp aladı. Bırak kerekti mölşerden älde qayda köp tapsırıs bergen. Saldarınan büdjettin 65,9 milyard tengesi tekke şaşılgan. Bul bir. Ekinci maskara. Däl qazır Kazakstan'a där-därmekti satıp akeletin monopolist SK Farmacia'nın koymasında 2019-2020 jıldara 159 milyon tengege satıp alıngan där-därmek jatır. Bırak olardın bärinin koldanu merzime ötüp ketken. Joyu gerek. Demek büdjettin 159 milyon tengesi koksa kömüldü degen söz. Tağı bir bılık. Kazakstan tiyimdiligi tekseruden ötpegen yaki aurudu emdeytini tolık dälelденбеген 16 препаратты 14,4 milyard tengege satıp алган. Замечательно. Поразительно. Гениально. Сонда сол дәрілерді қарапайым халыққа беріп сынақ өткізбек пе біздің шенеуніктер? Тағы бір масқара. Денсаулық сақтау министрлігі 2020 жылы сатып алынуы тиіс 48 дәрі-дәрмекке қойылатын талаптарды өзгерткен. Салдарынан препараттардың бағасы 1,8 миллиард теңгеге қымбаттап шыға келген. Эту страну погубит коррупция. Денсаулық сақтау министрлігінің басшыларына айтарым бар. Ақыры керек емес дәрілерді миллиардтар қалып жатыр екенсіңдер. Ішіне мына мидың жұмысын жөндейтін препараттарды қоса салыңдаршы, я? Тапсырыс келгенде сол дәрілерді өздерің ішіңдер және басқа да шенеуніктерге үлестіріп беріңдер. Ем болсын. 42 Қазақстанды қатты қысты. Оның бір айғағы елдегі 17 аймақтың 13-інде қымбатшылық шарықтап шыға келді. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік пен дизельдік отынның бағасы басауған жаққа кете барған. Әрине қымбаттап Қазақстанда арзан дүние болушы ма өзі? Тауық еті, сиыр еті, орам жапырақ пен қант жұмыртқаның бағасы да шарықтап шыға келді. Мұның бәрі ауадан алынған ақпарат емес, ұлттық банк төрағасы айтты. Үнемі ертек айтатын ресми биліктің қымбатшылықтың ырыққа көнбейтінін айтқаны жағдайдың қаншалықты ушыққанын білдіреді. Айтпақшы, бейсенбіде Алматыда жанармай құйылған бірнеше цистерна рельстен шығып кеткен еді. Алдағы аптада дизель отынының қымбаттауына соны себеп қылмаса болды біздің шіріген шенеуніктер. Олардан бәрі шығады құрсын. Елді материалдық қан емес рухани дамытуда өте маңызды екені белгілі. Бірақ Қазақстанда бәрі басқаша. Яки мәдениеттің өзі мәдениетсіз жолдармен кеткен. Осы аптада журналистер бірнеше былықтың бетін ашты. Қараңыздар. 42-тің 27-сі күні Атырау облыстық мәдениет басқармасына қарасты Махамбет атындағы Қазақ драма театры Арсен деп аталатын жеке компаниямен келісімшарт жасасқан. Құны
116 миллион теңге. Келісім шартқа сәйкес жеке кәсіпкер облыстық мәдениет басқармасы 2021 жылға жоспарлаған 10 іс-шараны ұйымдастыруға міндетті. Тізімі міне, міне. Мұқият қараңыздар. Видеоны тоқтатып қойып, оқып алсаңыздар да болады. Біз бұл тізімді қазір экранда ұстайтын боламыз. Тендердің техникалық сипаттамасында іс-шаралардың бірде-бірінің нақты қай күні өтетіні жайлы ақпарат жоқ. Бірақ келісімшарт 2021 жылы аяқталатыны көрсетілген. Енді осы тізімдегі шаралардың былыққа таяу бірнешеуін атайық. Қазақстанда үкімет бекіткен қызыл күнтізбеге сай ұлыстың ұлы күні мерекесі мен халықаралық театр күні наурыз айында, бірлік күні мамырда тойланатыны белгілі. Ал елдегі театрлар жаз басталғанда демалысқа шығып, күздің алғашқы айында жаңа маусымын бастайды. Демек техникалық сипаттамада көрсетілген мына 10 іс-шараның кемінде 5-еуі келісімшарт жасалмастан бұрын өтіп кеткен. Қайталап айтайық. 10 іс-шараны өткізу туралы келісімшарт 27 қыркүйекте жасалған. Сонда жеке кәсіпкер мына тұрған іс-шараларды өз ақшасына өткізіп тастап, кейін осы шараларды ұйымдастыру үшін жарияланған облыс әкімдігіне қарасты мекеменің тендерін жеңіп алатынына алдын ала сенімді болған ба? Совпадение? Не думаю. Осы жерде әлгі құпия жеке кәсіпкер кім деген сауал туады. Журналистер тапты. 116 миллион теңгенің тендерін ұтып алған Арсен компаниясының иесі 28 жастағы Гүлден Күнеева екен. Ең қызығы, азаматша жеке кәсіпкер ретінде 2021 жылдың 18 ақпанында ғана тіркелген. Арада 7 ай өткенде Атырау облысының мәдениет басқармасына қарасты мекемеден 116 миллион теңгенің тендерін ұтып ала салады. Шик тұстарын және айттық. Айтпақшы, Гүлден Күнеева жеке кәсіпкер ретінде тіркелгеніне 7 айдан асса да мемлекетке бір тиын салық төлемеген. Бұл қалай болғаны? Мәдениет деген осылай дамитын ба еді өзі? Мәдениетсіз жолмен жүзеге асты деген күмәні бар келесі тірлік мынау. Бөрте спектаклін қою үшін Түркістан музыкалық драма театры жалпы сомасы 246 миллион 750 мың теңге шығындаған. Мемлекеттік сатып алу порталына шыққан тендердің орындалу уақыты 2021 жылдың 30 қарашасы деп белгіленіпті. Журналистер зерттеп кеп жіберсе, тендердің сипаттамасында бастапқы сома 40 миллион теңге деп көрсетілген екен. Алайда белгісіз себептермен қосымша келісімшарт негізінде өзгеріс енгізіліп, жалпы сомаға тағы 206 миллион теңге қосылған. Я не могу, бля, нормальный хуй. Ұтып алған A-Event KZ жауапкершілігі шектеулі серіктестік екен. Директор әрі құрылтайшысы Жұмажан Қалтаев деп жазылған. Мына жігіт. Бұл азаматтың Пенопра деп аталатын екінші компаниясы бар болып шықты. Аталған мекеме биыл наурыз тойын өткізу үшін Шымкент қалалық мәдениет басқармасымен 322 миллион теңгеге келісімшарт жасасқан. Артынан қандай шу болғанын білесіздер. Хуйнян. Оши хуйнян. Оши хуйнян. Хош, бұрте спектакліне жұмсалған қаржыны журналистер жіліктеп берді. Ішінен ақылға томпақ тұстарын айтайын. Сахналық костюмдерге 13 миллион 100 мың теңге қарастырылған. Оның ішінде бас кейіпкердің бір бас киімі 650 мың теңгеге бағаланса, 10 костюмге 600 мың теңгеден 6 миллион теңге есептелген. Басқа кейіпкерлердің 16 бас киімі 200 мың теңгеден 3 миллион 200 мың теңгеге бағаланған. Нет слов. Не айтарым білмейм ағайын. Көп нүкте. Жамбылдық ағайынға сабыр тілеймін. Өйткені Тараздың іргесінде қару жарақтар 13 қарашаға дейін жарылатын болады. Қорғаныс министрлігі бәрін бақылауда ұстаймыз. Қауіпті жарылғыштарды әдейілеп жоямыз деді. Ай, осыны естігеннен ақ шошыдым. Өйткені әскери бөлімнің ішінде тұрған қару жарақ сақталған қойманы айдың аман күнінде күзет алмай жарып жіберген қорғаныс саласы шенеуніктерінің әдейілеп жасалатын жарылыстарды бақылай алатынына күмәнім бар. Сіздер бұларға сенесіздер ме ағайын?
Былықтың біразын айттым. Айтпақшы, осы аптада Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаров Қырғыз Республикасының үкіметін отставкаға жіберді. Отставкаға жіберді. Жай ақпарат болсын деп айтқаным ғой. Құрметті көрермен, ардақты ағайын, Артай Ньюс осымен тәмам. Біздің каналға жазылыңыздар, лайк қойыңыздар, комментарий жазыңыздар, қоңыраумен белгілеп қойыңыздар. Өйткені біз сіздер үшін қызмет қыламыз. Thank you.